Assalamu alaikum, hürmetli Türkiye'li podpisçiklerim, yani kanalımın anlamlı konakları. Bugün Paydalı Kengis, Kengisler Arnası'na hoş geldinizdir. Sizler men bu ilçeyinde oturan bugünkü Paydalı Kengis'in töre kezekte üyinin jobası. Sonra men bölüşüp sizin pikirlerinizde тыңдайын деген ойда, мақсатта осы ролик жасап отырмын. Бүгінгі көрсетейін деп отырған планға назар аударып, онаса лайк басып, арнаға жазылып, комментария жазып кетсеңіздер, нұр үстіне нұр болады. Бүгін міне бөлісейін деп отырған шағын үй, шағын болғанда тым кішкентай емес, онда 10 размері, 10 метрде 10 метр. Мына жақта міне кіреберіс есік, кіреберіс есікте тамбур, ары қарай коридор, холл, сол жағында үш спальни, үш жатын бөлме қатарынан біріншісін детский деп қойдым. Балаларға балалар бөлмесі деп, мына екеуі спальни, немесе үшеуі де спальни, енді әркім өзінің ыңғайына қарап. Тіпті кез жүргенде мына жақта қонақ бөлме, гостиная, қонақ бөлмеде мына жерде бір проход қалдырған жөн деп санаймын. Кухнядан, ас үйден, ас үйдің мына жағында да есік бар, мына қол жақтан, мына коридордың сол жағында ас үйдің есігі, қарсыда санузел, яғни туалет, ванна, анау мынау су жүйесінің несі, бөлмесі деп. Ал енді кіреберісте оң жақта гардеробқа есептелінген шағын бөлме, оның ар жағында котел, бірақ котелдің есігін мына сырттан көрсетуді жөн көрдім. Сыртта болса өте бір ыңғайлы болатын сияқты. Үйдің бар размері 10-10. Мына өткен роликімде айта кеткендей, мына клеткілерден примерно есебін шығарып алуға болады. Мына квадратурасын немесе ұзындығын, енін. Және бір айта кететін нәрсе, мына көрсеткен размерлерім мына линияның центрінен алынған. Себебі әркім әртүрлі материалдан салады деген сияқты. Әркім қолда бар да жағдайының көтеретін шамасына қарап салады. Сондықтан да бұл размерлер неге байланысты? Жаңағы әркім өзінің бар материалына тапқан арзандау қомақты қаржысы бар, басқа салады. Енді қарапайым халық басқаша салады түрлі түрлі. Соған орай осылай бір көрсеткенім бар, сол естен шығармаңыздар деп ойлаймын. Бүгін көрсетейін деген, бөлісейін деп отырған проектім осы. Пікірлеріңізді айтып отырыңыздар, комментарий жазып. Ролик ұнаса лайк басып, лайк басуды ұмытпаңыздар деп тағы да еске салып өткім келіп отыр. Бүгінше роликтің бар мазмұны осы, өзі қысқа да нұсқа. Келесі роликке дейін аман сау болыңыздар.